Арман Телекурумен эфирде күндізгі жаңалықтар студияда Тоқтар Ғалым. Өткен тәулікте елімізде коронавирус жұқтырудың 7481 жағдайы тіркелді. Оның 147-сі облысымызда анықталды. Өңірде 145 адам аурудан жазылып шыққан. Елімізде эпидемиологиялық ахуал нашарлап барады. КВИ белгілері бар пневмониядан 16 адам қайтыс болды. 2000-нан аса науқас жансақтау бөлімдерінде жатыр. Жансақтау бөлімдерінде орын тапшылығы байқалады. Республика бойынша жұқпалы аурулар бойынша төсек орындары 56%-ды, ал реанимациялық төсек орындары 44%-ды құрады. Қазақстанда коронавирусқа қарсы вакцинаның бірінші компонентін 5.480.094 адам, ал екінші компонентін 3.941.941 адам салдырған. 8 миллион доза вакцина тапсырыс берілді. Денсаулық сақтау министрлігі коронавирустық инфекциясы бар науқастарға әдістемелік және практикалық көмек көрсету мақсатында министрліктің жетекші қызметкерлері мен медициналық жоғары оқу орындарының профессорлық оқытушылық құрамында Қазақстанның 10 өңіріне шығуды қамтамасыз етті. Өңірлерде егжей-тегжейлі талдау жүргізіліп, жағдайды тұрақтандыру үшін нақты ұсыныстар берілді. Облыста жыл басынан еркін жайылымда жүрген 3600-ден астам мал айып тұрағына қамалды. Бұл мал ұрлығының алдын алу үшін жасалынған шара деп хабарлайды полиция департаменті баспасөз қызметі. Жалпы 2021 жылдың қаңтар айынан төртілікті бағу қағидаларын бұзған 1328 азамат әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Олардың 432-сі ескерту алса, қалғанына айыппұл салынған. Айта өту керек, өңірде бүгінгі таңда 230 айып тұрағы жұмыс істейді. Биыл облыста 9 мал ұрлығы тіркеліп, қылмыскерлердің басым бөлігі ұсталды. Полицейлердің айтуынша, ұрлар жылқыларды жайылымнан, ал қойларды жазғы шашпалардан алып кетіп отырған. Олардың сөзінше, мал ұрлығы жаз бен күз мезгілдерінде өрши түседі. Өйткені ауыл тұрғындары ұсақ мал мен ірі қараны жөнді бекітілмеген шашпаларда қалдырады. Бұл қаскөйлерге оңай олжа, сондықтан полицейлер тұрғындардан елді мекенден алыста жүрген падаларды қараусыз қалдырмауды, қоралар мен тұрақтарды жөндеп бекітуді, егер төрт түлігі қолды болған жағдайда дереу құқық қорғау органдарына хабарлауды сұрайды. Петропавлда киімге оралған карабинмен, яғни оңғысы қысқа жеңіл винтовкамен көше кезген мас ер адам ұсталды. Қоғамдық орындарға мониторинг жүргізу барысында Петропавл қаласы полиция басқармасы жедел басқару орталығының мамандары Набережная көшесінің бойында атыс қаруына ұқсас затпен жүрген ер адамды байқаған. Ақпарат жедел барлық нарядтарға жолданып, оқиға орнына автопатруль мен учаскелік полиция инспекторлары жіберілген. Петропавлдағы Набережная көшесінің бойында мылтықпен жүрген ер адам ұсталды. Сондай ол мас күйде болған. Ол қаруды бір ай бұрын саяжай қоғамдастығының бірінде үйді демонтаждау кезінде тауып алғанын айтты. Қару еденнің астында матаға оралған күйде болған. Ер адам қаруды үйіне әкеліп тоттан тазартқан. Сондай ол сол күні карабинді өзі әкеліп полицияға тапсырмақ болғанын түсіндірді. Наждачкой так ржавчину поснимал. Арнайы қағазбен татын кетіріп тазалап алдым. Бір айдан соң оны бірінші полиция бөліміне апарып тапсырмақшы болдым. Жол жүреке орап алмақшы болып, әпкемнің үйіне кірдім. Шыға берісте тәртіп сақшылары күтіп алды. Ер адамға қатысты Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 440-шы бабы алкогольдік ішімдіктерді ішу немесе қоғамдық орындарға масан күйде келу бойынша әкімшілік хаттама толтырылды. Қазіргі таңда қаруды қайдан алғаны анықталып жатыр. В ходе оперативных разных мероприятий Петропавл тұрғынынан иірінғылы калибрі 7.62-ді 54 мм-лі 1944 жылғы үлгідегі карабин тәркіленді. Мылтықты баллистикалық зерттеуден өткізу үшін ол жедел криминалистикалық басқарманың зертханасына жіберілді. Оның бекіткіш тетігі болмады. Сәйкес бекіткіш таңдалып алынып, қарудан оқ атылады. Оқтары Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігіне жіберіліп, оның қылмыстарға қатысы бар жоғы тексеріледі. Аталған факты Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексі қаруды оқ дәрілерді жарылғыш заттарды және жарылыс құрылғыларын заңсыз иемдену, беру, өткізу, сақтау, тасымалдау немесе алып жүру бабы бойынша сотқа дейінгі тергеп-тексерулердің бірыңғай тізіліміне енгізілді. Алынған қару сараптамаға жіберілді, оның сериялық нөмірі қайта соғылғаны белгілі болды. Аталған факты бойынша түпкілікті процестік шешім сараптама нәтижелерінен кейін қабылданады. Жанбұтай Исаев, полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.
Жеті үйір жылқыны жалғыз баққан бой жеткен Жамбыл ауданында тұратын Хасыл Ахметова 12 жасынан бері аттан түспей мал бағып келеді. Кейінгі кездері ауылдың шынайы өмірін бейнелеген жылқышы қыздың жазбалары көпшілік қызығушылығын арттыра түсті. Сәйгүлік жаратып бәйгеге шапқан бой жеткенге сүйсінген шетелдіктер аққайыңдар өлкесіне келуді армандайды. Жаз болса жарқыраған көлдің бетайыл. Үйір-үйір жылқыны алдына салған асылдың күнделікті тірлігі осы. Жастайынан құлғұйрықты жануардың бабын тапқан бой жеткен қалан дастап ауылға келгеніне еш өкінбейді. Ауылда жеті үйір жылқы бар. Асыл қысы жазы соның барлығын жалғыз өзі баға береді. Аттың құлағында еркін ойнайтын бой жеткен бәйгелерге де қатысып жүр. Асыл информатика пәнінің мұғалімі, жұмыстан тыс уақытта жылқы бағып, бие байлайды. Қолы қалт етсе ұлттық дәстүр, туған ауылы жайлы бейнероликтер түсіреді. Мақсаты қазақтың дәстүр салтын дәріптеу. Екі атым бар, бұның аты залетный, екіншісі джунгли. Бұл менің негізі бәйгеге шабатын атым. Кішкентай кезімнен бастап жылқыға деген бір ерекше махаббат оянды деп айтса болады. Өзім ылғи қастарында жүргім келеді. Бір байланыс болып тұрады арамызда. Қыстың үскір ғаязымен жаздың аптап ыстығында мал бағу оңай шаруа емес. Дегенмен жылқы малының қадыры қасиетін танып өскен асыл бұл кедергілерді оңай еңсеріп келеді. Асыл үшін үйірдегі әр жылқының орны бөлік, әр қайсының мінезін біледі. Себебі құлын кезінен баптаған, түсірілім кезінде екі бие құлындап, жеті үйір жылқының қатары тағы көбейді. Кішкентай кезінен жылқы баласын жақсы көреді. 5 жасынан бастап атқа отырғыздық, өзіммен бірге. 12 жасынан бастап өзі жалғыз өз самостоятельно бағатын бұл жылқыны. Содан бері мінекей жанымды көмекші ретінде. Жаз оқып жүрген каникулда келетін, мінекей қазір биылда, мінекей жанымызда. Даланың төсінде еркін тыныстаған асылдың жаны жасандылықты сүймейді. Өзге қыздар сынды опа далап, әшекей бұйым жылтыраққа қызықпайды. Бастапқыда анасы ерке өскен қызының ер азаматтың жұмысы деп құрық ұстауына қарсы болыпты. Әкесіне тартқан, олмай жылқы-жылқы деп, барам-барам деп. Сосын енді баланың көңілі қалағасын жарайды. Оқудан келгенде, жол жүріп келгенде нетіп жылқыны сұрайды сразу. Үйге кірмесе де сол жылқыға барады бірінші. Асыл болашақта ауылды дамытып, ұлттық дәстүрді насихаттау үшін туристік орталық ашқысы келеді. Сондай ақ жылқышы қыз желмен жарысқан сәйгүліктерімен бірге тарихи киноға түсуді де армандайды. Әзірге айтар хабарымыз осы. Алда орай болжамы. Аман сау болыңыздар.